әндерінде нағыз қазақтың үні бар, дауысында тек қазаққа ғана тән қоңыр иірім бар. Өткені ол өнер әлеміне халықтың әнімен келіп, өнердегі өрісін термемен өрді. Тек шоу-бизнесі той бизнеске айналған қоғамда оның мағынасы терең әндері қаншалықты сұранысқа ие. Бұл сауалды бағдарламамыздың кезекті кейіпкеріне қойған едік. Бүгін Жұлдызды шаңырақ бағдарламасы әнші-термеші Өмірқұл Айниязов мырзаның үйінде қонақта. Елшін туған ер болсаң, пайдасын ойла қалқыңның. Туысқанды тонама, толуын ойла бақ. Өмірқұл мырза, саламатсыз ба? Саламатсыз. Қал жағдайларыңыз қалай? Жақсы. Жаңа жылдарыңызбен. Көп рахмет. Мынау енді рахмет сізге де. Қазақтың дәстүрі бойынша біз сізге құралақан келген жоқпыз. Бағдарламамыздың демеушісі Арман Шайсауда белгісі сіздің отбасыңызға неке осындай керемет сыйлығын беріп жіберді. Рахмет. Қабыл алыңыз. Арман Шаймен шай ішіп отырып әңгімемізді жалғастырайық. Міне танымал термеші Өмірқұл Айниязовтың күрделі жөндеуден жақында ғана өткен әлі сыры кеуіп үлгермеген баспанасы осы. Екі жыл бұрын ғана Талдықорғаннан Алматы қаласына қоныс аударған әнші тіпті үш бөлмелі пәтерінің жанынан ән жазатын студиясында ашып үлгеріпті. Оның құрылыс жұмыстарының біткеніне бір айдың ғана жүзі болды. Ал осы 15-20 күннен бері студиямыз жұмыс жасап жатыр. Өмірі өнермен өрілген талантты термеші шаңырағын таныстыруды дәл осы студиясынан бастауды жөн көрді. Өнерінсіз өзін елестете алмайтындығын айтқан азамат, өзіне көрсеткен құрмет пен жетістіктерінің жемісі марапаттау қағаздары мен сыйлықтарын дәл осы студияда сақтайды екен. Елбасының алғыс хаты маған берілген, фотосессияларымыз көптеген жобаларға қатысқан кездегі алғыс хаттар. Енді мынау жерде жігіттердің сыйға тартқан аттары, немесе мынау кеше ғана алған алтын микрофон жобасындағы статуэткілеріміз. Екі жүзден аса әннің әр сөзіне айрықша мән беретін, мағынасына терең термелерге жақын талант, дәстүрлі әндердің де шебер орындаушысы 8 бейне баяны бар. Қазақ эстрадасына термені жаңа қырынан танытып, өрнегін бұзбай халыққа жеткізе білген термеші өз репертуарында бірнеше әнін ғана хит деп таниды. Жалпы клиптердің арасында халыққа кең танылған «Елім» деп ойлаймын. Бейбіт Оралының әні «Елім ай». Атамекен жерім ай, өзіңді сағындым ай, асқар белім ай, Шалқар көлім дархан елім елім ай. Әсіресе соңғы кездері жаңа клиптерін бірінен соң бірін түсіріп, теледидардан жиі көрініп жүрген әнші үздіксіз жұмысынан шабыт алып жүргендей. Жалпы әнші болғаннан кейін ән жазуды, клип түсіруді тоқтатпаған дұрыс деп ойлаймын енді. Жігітке жеті өнерде аз демекші Өмірқұл ағамыздың ұстаз болу арманы. Әні де сөзі де әдемі, дәстүрлі әнді өзінде айта алатын шәкірт тәрбиелемек ниетте. Себебі балаларды алып үйретсек дегенде ойымыз бар. Енді оған үйрететін репертуарымызда домбырамен де терме ән болсын, эстрадаға икемдеуге де меніңше болады деп ойлаймын. Тек кішкене жаңағы біздің жүрісіміз көптеу, соған бола кішкене тартыншақтап жүрміз. Ал болашақта бұйырса болады деген ойдамыз. Әннің сөзіне де өзіне де ерекше мән беретін әнші киімге де кірпияз қарайды. Жылына бірнеше жаңа костюм тіктіртетін әнші киім матасының қымбат болғанын қалайды. Бағалы тастардың көп болуы да сахнаға жарасымды дейді. Мен сахналық киімдерім тұрады. Көбіне енді белгілі бір концертке қаратын боласың, енді үйде орын азды, сосын астында көбіне осы жерден. Сахналық киімдерін жиі ауыстыруды жөн көретін ағамыздың өз дизайнері де бар болып шықты. Қазақстандағы жігіттердің арасында деп айтайық, енді көп костюм тіккізетін әртістердің біреуі шығармын. Көбіне бұл енді наурыз кезі, немесе бір домбырамен сахнаға шығатын кездерімде көбіне киіп шығамын. Ұлттық үлгіде тігілген, біраз уақыт болды киіп жүргеніме. Сосын жаңағы айтқандай, көбіне көп концерттерге көп кие бермеймін, сондықтан осы жерде тұрады. Тастары да бар, белгілі бір көстемесін. Бұл сөзім үгіт өз емес, тілі де ащы шалпыңның. Отырмын айтып жақсы көт, тазасындай алтынның. Соңғы кездері
жасыл түсті менше кию оңай емес. Мен мысалы үшін жасылдан да тіккізгенбіз. Бәріне де жараса бермейді ғой. Иә, менше әрқайсынан көре берген дұрыс деп ойлаймын. Ұнайтын костюмдердің біреуі мынандай тастармен көмкерілген костюмдер де бар. Бриллиант емес па тастарыңыз? Тастары бар, әйнегі бар, аралас. А қаншалықты қымбат киімдеріңіз? Сахналық киім әдетте біз әншілерден сұраған кезде өте қымбат деп жатады Қазақстанда. Енді менің киімдерім 1500 доллар көлемінде тігіледі. Бұдан да қымбат шапандар бар, олар ручная работа деп жатады. Оның жұмыстары өте қымбат болады. Сіздің мына сахнадағы өзіңіздің образыңыз бар ғой, сахналық киімдеріңіз, мына шаш үлгісі деп жатады ғой. Өзгертпейсіз ба? 2003 жылдары шаш үлгімді өзгерткем. Бұрын мен қысқа шаш болатын. Сосын осы үлгі сол кездерде енді мына сәнге айналып жатты. Сосын осылай қалып қойды. Өзгертем деп те тырысып көргем. Бірақ енді әзірше көпшіліктің айтуы осы үйреніп қалдық, осы шашың дұрыс дегесін әзір қозғалып жүрген жоқпыз. Өзіме де ұнайды. Дегенмен киім құмар болса да қаражатқа келгенде әнші жігіт үнемшіл, яғни біреуге ән жаздыртып, ақша шашатындардың қатарында емес. Тыңдаушысы үшін талантын тәргетуге әзір. Мәселен, халық әндерін өңдеп жаңаша форматтағы түрін жастарға ұсынса, ата-әжелерімізге дәл сол әнді айтарда домбырасын қолына алады. Ал өмір қолмырза, сіздің үйіңізге келіп қалдық, өте қуаныштымыз. Енді мынау отбасыңыздың мүшелерімен таныстырып өтсеңіз. Біз де сіздердің келгендеріңізге қуаныштымыз. Енді мен ұлым Нұртуған. Бүгін енді қонақта сіздермен бірге қарындасым Алтын. Біз екеумізде әнші балапанда, бұл кісі де әнші, қазір мен балалармен үйде отыр. Сондықтан әнші қыздарымыз бұйырса үлкен сахналарда көреміз деп ойлаймыз. Енді ана үйде енді келіншегім көрінбей тұр, байқап отқан шығарсыз. Енді ол кісі балалармен жұмыс жасайды. Осы Клеер атындағы мектепте балаларға сабақ береді домбыра пәнінен. Сол балалардың концертіменен шетелге шығып кеткен болатын. Сондықтан бүгін енді өкінішке орай ортамызда жоқ. Бірақ енді сіздерден сәлем айтамыз. Әзірше енді баламыз екеуміз үйде. Рахмет, өте қуаныштымыз танысқанымызға. Енді мынау өзіңізде, жарыңызда, жалпы отбасыңызда өнерге жақын. Отбасыңыз туралы айтып өтсеңіз, өзіңіз қай жақтың тумасысыз? Енді екі шаңырақта мен келіншегім де жалпы жанұясы да өнерге жақын. Менің де жанұям өнерге жақын болды, бірақ енді біз кәсіби осы оқыған мамандар. Біздің үйден осы мен, Алтын, қарындасым Гауһар, барлығымыз осы музыкаға, актерға, актрисалыққа осы оқуларды бітірдік. Мен келіншегім де осы домбыра класын колледжді Ақтөбеден бітірген. Біз одан кейін өзіміздің GMP дейтін ол кезде қыздар университетінде домбыра класын бітірді. Қазір де сол домбырадан балаларға сабақ береді. Өзім Қызылорда облысы Арал ауданынан біз, Сыр өңірінің азаматтарымыз. Сыр өңірі, жыр өңірі дегендей, осы жыр термеге жақын болып өскенімізде сол топыраққа байланысты деп ойлаймын. Ал келіншегім Ақтөбе облысының Ырғыз деген жерінен. Қазір әке-шешесі Ақтөбенің өзінде тұрады. Біздің ата-анамыз ауылда тұрады әлі сол Қазалы деген жерде. Енді біздің білуімізше, сіз қарындасыңызбен бірге өзіңіз жаңа айтып өттіңіз ғой. Әнші балапан байқауына қатыстыңыз екеуміз бірге. Бірақ та кейінгі жолы өзіңіз бөлек өнерде жүрсіз. Неліктен бірге бастап, бірге жалғастырмадыңыз? Енді ол өмір әртүрлі болады. Кезінде Алтын консерваторияға бірге келгенбіз. Боксының жолы болмады да, боксы сосын Ақтөбедегі Жұбанов атындағы университетті бітірді. Сосын енді менің өнер жолым Алматыда қалыптасты. Одан кейін мен Талдықорғанда тұрдым, боксы тұрмысқа шықты. Содан кейін балалар болды деген сияқты. Бұл кісілердің үйіндегі Бауыржан Орда да Тамашаның белді әртісі. Бұлар өз өнерлерін өздері дамытуға тырысты. Мен өзімше дамыттым. Енді әлі де кеш емес деп ойлаймыз. Бұйырса қостауысты әндер дайындап халыққа ұсынамыз деген ойдамыз. Сол кезде сіз қандай ән шырқап едіңіз бірге? Есіңізде ме? Біз Ақтегелек деген әнді айтып шықтық. Алтынбек қоразбаев. Естеріңізде ме қазір?
Орындап бере аласыз ба? Ах, дегелек аппақ қанарым, әсем еді баптап қанат қағуым. Бүлімше осы байқаудан кейін сіздің әкеңіздің ұжымы өзіңізге сыйлық жасапты. Магнитофон қателеспесем. Ол әлі күнге дейін сақталған ба? Енді ол магнитофондар қазір сақталған жоқ. Ол кезде енді мынау шетелден келіп атқан магнитофондардың енді шығып, барлығы осы қол жетпейтін сыйлық болатын ол кездерде енді. Өкінішке орай біз оны сақтамадық. Біз сол жерде транзистор алғанбыз, одан кейін магнитофон алғанбыз, одан кейін тағы да бір-екі ұжымдар. Ол кезде енді ата-анасының артынан, сол әкесінің ұжымы, мектептің атынан сөйтіп сыйлықтар жасайтын. Әлі күнге де есімізде, ол бір үлкен есте қалатын сәттер деп ойлаймын. Енді бұл сұрақты жай қойып тұрған жоқпын мен сізге. Негізі сіз сондай бұрыннан келе жатқан сыйлықтарды, көне заттарды сақтайды екенсіз, сондай азамат екенсіз. Бір ерекше баяныңыз да бар екен. Сол туралы айтып өтсеңіз. Енді мен өзім жалпы бала кезімнен балықтарға әуес болдым. Одан кейін мен осы суреттерді Брюс Лидің, Үміт Хунның, үнді қыздарының керемет суреттерін жинайтын сондай бір өзім хобби дейміз ба, әуестік дейміз ба, солай болатын. Сосын бала күнімнен мен суреттерге түскенде соларды жапсырып, солардың барын оқыпты қарауға тырыстым. Одан кейін сіз айтып отқан баян, бұл мен студент кезімде бір әжемізді көшіруге барған кезде маған сыйға тартқан болатын. Ол кісі сол кезде айтып отты, менің шалымның қайтыс болғанда 50 жылдай болды. Өзім енді жас күнімде қайтыс болып кеткен болу керек. Содан кейін осы сол шал кеткелі ешкім тартпады деп осы баянды сыйға берген. Мен сол кезде қозғап, тартып отқанымды байқап. Мен өзім баян класын бітірген, музыка мектебін, колледжде мен баянда оқығанмын. Бұл енді баян емес, классикалық, бұл гармон деп соған жақын, сырнай дейді, пілтелі сырнай дейді қазақтар. Әлі күнге дейін тартып жүрмін, өзімнің жеке концерттерімде арасында бір-екі ән орындап қоятыным бар. Қиығыңнан шашың түскен сүмбілге. Жақында ғана ғаламторда отырған кезде сіздің анаңызбен орындап жатқан бір әніңізді көріп қалдым. Ол қандай ән? Енді ол интернетке түсіп кеткені, енді ол клип түсіру кезінде біз сыртта журналистермен кездестік. Сол жерде біз бір-екі ән айтып берген, біз соны көрген шығарсыз деп ойлаймын. Бұл жерде мен Балымша деп аталатын Сыр өңірінде өткен Мұзарап деген кісінің әні. Ол енді қазақ халқына жалпы кең танылған әндердің бірі деп айтсам, қателеспеймін. Енді біздің білуімізше, сіз таяуда ғана анаңызға мама деген сөзді қиыпсыз. Не себептен? Енді мен қазірге дейін, мен әлі осы уақытқа дейін жеңше деп атағаннан кейін, әлі күнге дейін мен жеңше деймін. Бірақ біз ана деп айтып атқанымыз, мен ана сен бақыттысың деген әнді сол кісіге арнап, сол кісінің өзін ойнатып, бейне баян түсірдім. Сондықтан енді сол жерде айтылған әңгімелер, бірақ енді бала күнімізден жеңше деп айтып үйреніп қалғасын, әлі жеңше деп жүрміз. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзің кепіл топпасып тозбасыма. Екі жыр жасам бірін саған арна, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Бірақ сіз тәрбиені ата мен әжеден алмадыңыз. Әлде сол кісілердің қолында болдыңыз ба? Мен 8 айлығымнан бастап ата әжем қолында болғам. Содан бастап біз өз әкемізді аға деп, шешемізді жеңге деп атап кеткенбіз. Соның ізі, сол кемпір шалдың баласы дегенізбен әлі күнге солай атайды. Енді мына өзіңізді айттыңыз ғой, кемпір шалдың баласы тым ерке болмай ма тәрбиелегеніңізде? Енді бір қарағанда әйтеуір сол ауылдың алдыңғы қатарлы
әйтеуір іштеңгеден тарықпаған балалар болып өстік деп ойлаймын. Бірақ енді ондай да бір қатты бұзық болған жоқ. Бірақ енді өз көзқарасы бар, өзінің ойын еркін жеткізетін бала болып өстім деп айтуға болатын шығар. Ол да осы шал кемпірдің қолында өсу, сол кісілерден көру, сол кісілердің сенің арқаңда сондай адамдар бар екенін сезіну, ол да адамға сондай бір қасиеттерді артады деп ойлаймын. Сондықтан енді қатты ондай бір сол жаң бір сөз тыңдамайтын бала болып өскен жоқпыз. Өте жақсы оқыдым, мектепті өте жақсы оқыдым. Бірақ енді кемпір шалдың қолында тәрбие алған ол балаға өте жақсы деп ойлаймын. Ал мына ұлыңызды беріңіз келмей ме атасы мен әжесінің қолына? Мен ұлымды да бір жасынан бастап ата-әжесінің қолына бергенмін. Сосын бастауыш мектепке келетін кезінде 6-7 жасында қайтып өзіміздің қолымызға алдық. Қазір екі ортада жүреді. Екі үйдің баласы? Екі үйдің баласы. Өзің туралы айтып өтсең, қайда оқисың, нешінші сыныпта оқисың? Мен 9-шы сыныпта оқимын. Осы құлагер ықшам ауданында 48-ші мектепте оқимын. Өнерге жақынсың ба, әкең сияқты? Өнерге кішкентай кезімде айтатын. Содан кейін переходной возраст дейді ғой, содан дауысым өзгеріп кетті, айта алмай қалдым. Бірақ болашақта өміріңді байланыстырғың келе ме өнермен? Актер, режиссер мамандығым әйтсе. Өзіңе ұнайды. Сіз қарсы емессіз ба, ұлыңыз осындай жол таңдаса? Жоқ, қарсы емеспіз. Бұйырса биыл 9-шы класс бітіреді, бір 9 содан кейін осы академияның колледжіне тапсырып көрсек деген ойымыз бар. Бұйырса студент атанып қалуы да мүмкін. Енді сіз дәстүрлі әншісіз, терме айтатыныңыз, орындайтыныңыз да бар. Бірақ қазіргі таңда мынау той бизнес, шоу бизнес қоғамында сіздің өнеріңіз қаншалықты сұранысқа ие? Енді қазір формат деп сөйлейміз. Менің негізгі бет-бейнем, негізгі сахнадағы орным ол мынау таза домбырамен айту емес, мынау өңделген термелер, өңделген халық әндері сонымен көп таниды, сонымен мен енді шынына келген кезде мен қазақ эстрадасында өнер көрсетіп жүрмін. Дәстүрлі әнде мен көп енді көріне бермеймін. Домбырамен тек мен өзімнің жеке концерттерімде ғана өнер көрсетемін. Ал былай жалпы дәстүрлі әншілердің ортасында барып мен домбырамен көп орындай бермеймін. Менің көп жұмыс істеп жүрген жерім бұл қазақ эстрадасы. Эстрадалық сахнада осы халық термелерін, халық әндерін орындаймын. Сондықтан қазіргі жүрісімізге қарағанда, қазіргі графикімізге қарағанда бұл музыка, бұл форматталған музыка негізінен халыққа керек болып тұр деп айтуға болады. Өйткені өте көп сұраныстар, өте көп концерттер, өте көп тойларға болсын, басқа қалаларға болсын көп сұраныстар болып жатады. Соған қарағанда енді жалпы форматталған термелер, форматталған әндер негізінен халыққа жақсы сұранысқа ие деп айтсам болады. Енді сіздің әлеуметтік желідегі парақшаларыңыздағы суреттерді қараған кезде бір байқағаным батыс өңіріне жиі барып тұрады екенсіз. Иә, мен көбіне жағы Инстаграмда көп қарап отырсаңыз, ұшып баратқан жағымыз сол Ақтөбе жағына, Атырау жағына, Ақтау жағына, Қызылорда өңіріне көп барам. Енді ол да термелердің, сол аймақтың термелерін көп орындағанымыздан болуы мүмкін. Енді көбіне мен батыстың термелерін орындаймын, Маңғыстаудың термелерін орындаймын. Сол эстрадада көп адамдар енді соны көріп біліп жүргеннен кейін көбіне солай болады шығар деп ойлаймын. Енді басқа қалаларда да енді барып тұрамыз. Қазақстанның барлық енді аймақтарында, бүкіл ауылдарында. Жалпы қазақтың өнері ортақ деп ойлаймын. Тойларға жиі шығып тұрасыз ба? Тойларға күнде шығамыз деп айтуға болады. Сондықтан енді қазіргі көп жұмысымыз, қазір қыс кезінде біз шамалы саябырлайтын уақыт, біз осындай кездерде концерттермен айналысамыз. Ал ертең кішкене күн жылығаннан кейін той өте көп болады, сондықтан әзірше концертпен айналысамыз. Енді қазір өзіңіз де білесіз ғой, ставка деп айтып жатады ғой қаламақы әр өнер жолындағы жүрген азаматтардың. Енді сіздің қалтаңызға қолымызды салайын деген мақсатымыз жоқ, бірақ дегенмен қанша сұрайсыз?
тойға шыққанда? Қатып қалған ешқандай баға жоқ. Бұл бизнестің өзі кімдердің қалай келісетін, кімдердің қалай қалтасына қараймыз, кейбір кезде тегінде барған айтатын уақыттар болады. А жалпы енді осы Алматының ішінде 2000 долларға дейін, басқа қалаларға 4000 долларға дейін сұрайтын кездеріміз болады. Домбыра мен келіншектердің бетін ашатын өнеріңіз де бар. Бұл енді мен бала өнерге аяқ басқан кезден бастап айналысып келе жатқан өнердің бір түрі, келіндердің бетін ашу, халықпен таныстыру, елге сәлем бергізу деген сияқты қазақтың ырымдары. Құдайға шүкір, әлі де шақырып тұрады, әлі де келіндердің бетін ашып жүрміз осы уақытқа дейін. Қанша келіншектің бетін аштыңыз? Ой, оны енді санаған жоқпын. Бірақ енді кім біледі оны, мен 16 жасымнан бастап бет ашып келатырмын. Енді 20 жылда кім біледі? Сізді жақсы білетін достарыңыз сізді мынау өтірік айтатын, алдайтын адамдардан алшақ жүргенді жақсы көреді деп айтып жатады. Солай ғой. Иә, әрине мен өзіммен де достықты, достық қана емес, аралас құрласта мен біреулердің сондай бір қасиеттерін көрсем, шынымен де мен тартыншақтап, соларға көп жоламайтын, жаңағы кішкене тік мінезділеу адамбыз ба? Өзіме ұнамаған адамдармен мен көп жақындай бермеймін, оны жан жақтағы балалар біледі. Кішкене бір көңілін қалып қойса да соны ұмыта алмай біразға дейін деген сияқты. Ол енді мен өзімнің табиғатым деп ойлаймын. Жалпы мен артық сөйлейтін, көп сөйлейтін, өтірік сөйлейтін, әсірелеп сөйлейтін адамдарды енді онша жақсы көремін. Енді осы күнге дейін жеткен жетістіктеріңіз өте көп. Жаңа марапаттарыңызды да көрдік, сыйлықтарыңызды да көрдік, мәдениет қайраткері деген атағыңыз да бар. Негізі өміріңізде, өнеріңізде көмектесе ме бұл атақ? Енді мен осы уақытқа дейін жаңа айтып атсыз, марапаттарыңыз деп көп жобаларға қатыстық, көп алғыс хаттар, көп әйтеуір елеген азаматтар әйтеуір өздерінің ниетін білдіріп, жақсы-жақсы әйтеуір есте қалатын осы дипломдарын, сыйлықтарын беріп жатады. Ал енді үкімет тарапынан алған мен екі атақ дейміз ба, марапат дейміз ба, енді біреуі Серпер жастар сыйлығын алғанмын, одан кейін мәдениет қайраткерін де алдым. Бұл енді өнерде жүргеннен кейін кішкене желпіндіріп, бір сахнаға шығар кезде бір айтып жатқанға дұрыс деп ойлаймын. Енді ол бір ондай екенмін деп біздер енді шалқақтап атқан ештеңеміз жоқ. Бірақ уақытымен болса, соған бір сай адам болса, меніңше атақ бергенде тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ол дегенде әртістер енді шапалаққа семіреді, осындай бір кішкене марапатқа семіреді, сол сияқты шабытын асқақтатып, жалпы бір шабытына шабыт қосатын нәрселер деп ойлаймын. Қазіргі таңда шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Мүмкін бір жоспарларыңыз бар шығармадағы уақытқа? Иә, енді жоспарларымыз көп. Мен 2011 жылы Алматыда өзімнің есеп беру концертімді бердім. Енді сол концертті бір қайталап осы үлкен сарайда бір берсек па деген бір жоспарым бар. Оның енді қазір негізгі сметалары, негізгі қаражаттары есептеліп жатыр, соны әйтеуір қолдау табылса. Ең бірінші мақсатым сол концертті беруіміз керек. Әндеріміз бар, жақында жазған осы Сағындырған сырғызы, Байтақ елім, Мереке деген сияқты осы соңғы кезде орындап жүрген әндерім. Енді барлығымыз да ауылдық жерден шыққанбыз ғой. Жер үй салу жоспарда жоқ па? Ол да бар енді. Бұйырса, менің өзім Алматыға келгеніме бір 4 жылдан асты. Енді бұрын мен қатынап осы сахнада жүрдім. Ал жанұямызбен келгенімізге 4 жылдай уақыт болды. Мына үйді сатып алғанымызға да көп болған жоқ, 2 жылдай болып қалды. Сондықтан енді биыл, келесі жылы бұйырса, жер үйдің
құрылыстарын жайлап бастасақ деген ойымыз бар. Іргетасын қалап, ол ойда жүрген бір шаруамыз. Енді әзірше енді сыймай атқан іштегеміз жоқ, осы үйде болады. Бірақ енді болашақта үлкен үйде саламыз деп ойлаймыз. Бұл пәтер енді Алматыдағы сіздің алғашқы пәтеріңіз. Қол жеткізген кезде, осы үйге алғаш рет кірген кезде қандай сезімде болып едіңіз? Енді мен Талдықорғанда да бір пәтерім бар. Мына Алматыда екінші пәтерім. Бізге енді шынын айтсақ, мынау Талдықорғандағы пәтеріміз ерекше көңіл жағы әсер дейміз ба, сол Алматы ыстық болды. Ол енді біз оқу бітірген кезіміз, біз қызметке шақырып, қызметпен қоса пәтер берген кезде біз өте қатты қуандық. Ал енді мынау Алматыдағы шаңырағымыз енді бұл да өзінше қымбат, әрине. Бірақ енді бұл есейген кезде әйтеуір жиған тергенімізбен алғаннан кейін енді өзімізге ыстық, қонақтарымыз үзілмейді, құдайға шүкір. Құтты шаңырақтың біреуі деп ойлаймын. Біз де енді жаңа кірген кезде байқадық, үйіңіз ыңғайлы, сондай жайлы. Бірақ бір байқағаным, үйіңізде балықтар да бар екен. Негізі балықты жақсы көресіз бе, әлде қалай? Енді біреудің сыйлығы ма? Жоқ, мен бұл мен бала кезімнен өзім осы балықтар асырауға құмар болдым. Мектеп кезінен асыраймын. Ол кезде де енді бұндай жақсы жаңағы аквариумдер, ол светі бар аквариумдер ол кезде болмады. Біз банкіге, соның үстіне әйтеуір свет орнатып, сөйтіп асырайтынбыз. Одан кейін осы пәтерлі болғаннан кейін бір ойымда жүрген үлкендеу бір аквариум қойып, ішіне бір жақсы балықтар қойсақ деп. Сол арманымызды орындап, балам да үлкен болып қалды, суын ауыстырып тұрады, жемін беріп тұрады. Өмірқұл бала кезінен күшік асырауға, тауық асырауға өте құмар болған. Сосын балалардан сатып алып, бірдеңге немесе алмастырып, тауық алып келеді. Қоразымен, тауығымен. Бірақ оның үйдің үлкені үлкен ағасы жоқ. Сосын оны балалар ұрлап кете береді. Оны кімнен көреді? Өзі кішкентай. Тек тауықты көп асырай алмайды. Күшігін де ұрлап кете береді. Ауылдың адамдары көріп отырса, сол ұрлаған балалар көріп отырса. Сол жаңағы, сосын содан кейін балық асырайды. Өзі әкеліп, балалардан ақшаға сатып алып, немесе бірдеңе жаратқандай бірдеңеге алмастырып алып келіп, соны асырап, жемін жасап, шыбындап кептіріп. Ал енді Өмірқұл мырза, сіздің шаңырағыңызға келгенімізге біз өте қуаныштымыз. Барлықтарыңызбен танысқанына өте қуаныштымыз. Тағы да бір мәрте бір жаңа жыл мерекесімен құттықтағым келеді. Сізге тек қана жақсылық тілегім келеді. Енді мына 31-ші арнаның көрермендеріне, біздің бағдарламамыздың көрермендеріне айтар тілектеріңіз болса. Біріншіден енді ат басын бұрып, біздің шаңырағымызға келгендеріңізге шын жүректен рахметімді айтқым келеді. Ұжымдарыңызға, осы бағдарламаларыңызға тек қана жетістіктер, табыстар тілеймін. 31-ші арна енді бұл өзінше бір бет-бейнесі қалыптасқан, өзінің бір көрімені, айтар ойы бар үлкен арна, сондықтан осы арнаның бағдарламасы бізге қонаққа келгеніне шын жүректен қуаныштымыз. 31-ші арнаның көрермендеріне тек қана Алла амандық берсін, шаңырақтарыңызға тек қуаныш тілеймін. Осы арнадан жақсы-жақсы бағдарламалар көруге Алла нәсіп етсін. Алқалы жұртым бар Ұлымды әнші еткізген, көздерің берген алғысын.